the melody of different instruments, a new style of an ancient music composition. The sound of the steppe is eternity, and the history will never end. Watch the program Sounds of the Great Steppe on Kazakh TV. Cue music compositions of the Kazakh people who live in Mongolia have their own singularity in this art. People from Jungar, Altai have a magnificent compositions as the nature of those places. The melody of the composition is great with a playful structure. It is close to the light music and steppe style melody. The sounds of this melody is similar to the sound of the four seasons of the nomad Kazakh people. Some melodies are full of summer lights and others full of yearning as autumn. There's a composition as cold and strict winter season. As a spring mood composition was produced from the Kazakh people of this Bay Olke region. The composition of Kazakh is my grandfather shows a tradition. And it is one of the most popular compositions among Kazakh people who live in Mongolia. Атам қазақ болған соң арғымақты жаратып, бәйге қоспай кетпеймін, қосылған топты қаратып, әңгіме тоспай кетпеймін, жылқышы таң атырған, қосқа бармай кетпеймін, ауылдағы шақырған, басқа бармай кетпеймін. Қазақ деген халқымның бағалама салтын кім, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл. Атам қазақ болған соң той кездессе ауылға, айтыспай бір кетпеймін, көкперді алып бауырға, тартыспай бір кетпеймін, айшараға құйылған, қымызды алмай кетпеймін, қыз қуарда қиылған, бір қыз алмай кетпеймін. Қазақ деген халқымның бағалама салтын кім, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл. Атам қазақ болған соң аспандағы қыранды қондыра алмай кетпеймін, қоңырлатып бір әнді домбыра алмай кетпеймін. Қазақ ата баласын елеңдетпей кетпеймін, көсілген кең даласын өлеңдетпей кетпеймін. Қазақ деген халқымның бағалама салтын кім, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, ер көңіл, ер көңіл. Атам қазақ деген Монголиядағы қазақтардың. Constantly, the composition of Kazakh is my grandfather is a folk song of the Mongolian Kazakh people. The author of this song is Gabit Dolda. The composition describes the traditions of the Kazakh people in Mongolia. Monголиядағы қазақтардың қазақи қазақтығын білдіретін. In each word of the song, there are national games as a kokpat and catching a girl, kuz ku. In Kazakh tradition, it shows real Kazakh lifestyle. Атам қазақтың жаңағы қыз қуу, көкпер шабу, бұл қазақи бұрыннан
қазақтың дәстүрінде жалғасқан қазақиды сақтай білетін. Бұның өзінде қазақтың Unatil Shirikbai was a person who sung this song, and the other people, as Manai Kaktikhan, also sung this composition. The song has continued to be sung by the younger generation and by adults among the Kazakh people in Mongolia. Бұл енді авторы, бұл әр үлкеннен бастап кішкентай баласына кетейін жайылған, кішкентай балаларына кетейін орындап жүрген сол қазақтың қазақи бір әні деп білеміз. Ойлап тұрсам, шолақ екен адамызат, бұл өмірге қонақ екені болу, мың күніме татидай, осы отырған бір күні. Құлпырған қызғалдақтай шеркен жастық қақтырмай қазан ұрмай солады екені болып. A young singer, Nadikhan Manai Uli, came from Bai Ulke place. He came back to the motherland thinking about his future and brought this song with him. He sings the song with the Mongolian style, as it is another art of singing style, and especially the life composition is full of longing. The singer expresses through the song that life is too short. The author of this composition was forgotten and it became a folk composition. Arman ene kölde kalar bolu Мың günüme tatiday Осы отырған бір күнім ай Жас шағыңда сыйласып өт қадірлау алтын басың жерде қалар болу мың күніме татидай осы келген бір күнім әнің жақсы ән салышың бақшадағы болып Бұл енді қазақтың халық әні деген бұрынғы Subsequently, Kazakh nations in ancient times sang a folk music with holding the dombra on a horse riding as a bards and folk musicians sung from village to another village, and it was tradition. A folk composition is close to the spiritual wealth. If we'll talk about quality of the composition, folk music shows the real Kazakh life. The music composition is played by the dombra, and we could see as there was kept the Kazakh style of singing. It shows the Kazakh nation's traditions with a nice voice. I think if every Kazakh person will sing a song, they will reach their spiritual wealth and it will show a great achievement. Ән салып жүрсе, рухани байлығыменен әнменен көркейіп жүрсе, бұның өзі үлкен бір жетістік, үлкен бір табыс деп білемін өзім.
дәмін тағаттым. Қосалыға байдың көліде дабылы қақтың гәккүгү гәгәгигай. Түскенде сенесіме ерке гәкку, қолпыр тоғып осынам өнмен толғағанамын гәккүгү гәгәгигай. Ой, гәккүгү гай, гәккүгү гәкку, га-га-га-га-га-га-гигай. Га-га-га-гигай, га-гигай, гәккүгү гай, гәккүгү гай. Шомалған айдын гүлді сенбігір ақу, естіп бең осылан өңді бегелігі зәкку гәккүгү гәгәгигай. Сырнай мен домбараның арасында балқыған қорғасындай қайраны гәкку гәккүгү гәгәгигай. Ой, гәкку гай, гәкку гәкку, га-га-га-га-га-гигай. Га-га-га-гигай, га-гигай, гәкку гай, гәкку гай. Га-га-га-гигай, га-гигай, гәкку гай, гәкку гай. Gaku is a music composition of Ukili Ubrai. The composition is one of the great songs of Yibrai. There are a lot of singers who know this music composition, but only a few of them could sing it. There are some historical stories about this composition. Yes, Yibrai wrote the composition when he was falling in love with a girl, Kakima. Кең шақар даланы, қазақтың кең байтақтығын, айдын көлде шомылған аққудың. Constantly, Kazakh people described in their compositions great steppes and the sound of swans which are on the lakes. Every sounds of nature were mentioned in the composition. When my teachers taught me how to sing this song, I understood the singularity and the structure of the composition, having been showed the life of the Kazakhs, and the composition was close to me. Ұстазларымыз үйреткенде бұл әндің қасиеті мені бір ерекше тебірентіп, жаһан даланы кең байтақ елді, кең көкіректі, қазақтың қазақи болмысын келтірген, өзіме бір өте жақын болған ән болды. The musical composition is common art to all nations, but every nation has their own folk composition. Kazakh folk music is a national treasure. The melody of those compositions are great as the steppes and as big as the mountains. The structure of the composition is complicated, and the compositions have very deep meanings. The singularity of folk music composition shows our nations close to nature.